Қайлы кеш, қымбатты көрермен, Мейрамгүл Мәдәлі сіздермен бірге. Сонымен жаңа заң қабылданды. Кім баспанамен қамтамасыз етілетін болады? Дәл осы мәселені талқыламақшымыз. Студиямызда Қарахан Қаби. Қош келдіңіз, Қарахан мырза. Министрліктің өкілі, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын дамыту басқармасының басшысы. Сізден сұрағым келіп отырғаны, мына Қарахан мырза, енді біз жаңа заң десе, біз көбінде жаңа әсіресе баспана десе, бұл біз үшін бір өте бір, қалай айтсақ екен, жанды жерімізге тиетін проблема, тақырыптардың бірі ғой. Сондықтан бізді көріп отырған көрермендер үшін біз бүгін максималды түрде пайдалы ақпарат берейік деген мақсатпен өзіңізден сұрағым келіп отыр. Бұл заң бойынша заң кімдерге мүмкіндік береді бірінші кезекте? 22 қараша күні президент қол қойды тұрғын үй саясатын реформалау мәселелері бойынша заң жобасына. Заңның бір негізгі жаңашылдықтарының бірі ол әрине тұрғын үй көмегін алуға, мемлекеттен қандай да бір тұрғын үй көмегін алуға мүмкіндікті барлық мұқтаж азаматтарға беру. Мұқтаж азаматтарға. Мұқтаж азаматтарға. Бұл дегеніміз қазір кезекке тек қана белгілі бір санатқа жататын азаматтар тұра алады. Жаңағы көп балалы аналар, мүгедектігі бар адамдар, мемлекеттік қызметшілер басқасын басқа. Енді осы заңдағы жаңағы өзгешелік ол соңғы 5 жылда атында үйі болмаған әрбір азамат, кез келген азамат, ешқандай категориясына қарамастан кезекке тұрып, әрине кезегі келген кезінде қандай да бір мемлекеттік көмекті ала алады. Ол мүмкін арендалық тұрғын үйде болуы мүмкін. Жеңілдетілген ипотека, тұрғын үй сертификаттары, болмаса жаңа субсидиялау механизмі, осындай-осындай мемлекеттік көмекті алуға мүмкіндік беріп отырмыз. Бұл енді бізде көп азаматтар бар ғой, шынымен де табыс деңгейі өте қатты жоғары емес, бірақ бір санатқа кірмейді, бірақ осы себептен бір отбасы банктің ипотекаларына қатыса алмайды, әкімдік тарапынан үй алмайды, әртүрлі бізде құрылысшылар, жаңағы дүкендегі дүкеншілеріміз деген сияқты. Осындай адамдарға барлығымен бірдей мүмкіндік беріп отырмыз осы заңда. Жамаша. Яғни ең басты бұл заңның ерекшелігі кез келген Қазақстан азаматына кезекке тұру арқылы мемлекеттің көмегі арқылы үйге қол жеткізуге мүмкіндік береді. Дұрыс қой. Бірақ қараңыз, осыған дейін жаңа өзіңіз айтып өткен әртүрлі санаттағы азаматтар кезекке тұрып келді, иә? Проблема ол кезектің жылжымауы мен ол кезектегі тұрған азаматтарға үйдің жетпеуі болды. Дәл осы жаңа заң жаңағы мәселені шеше ала ма? Өйткені бұрыннан тіпті мына санатта тұрған азаматтардың өзінің кезегі ұзын сонар болатын, иә? Ал енді барлық азаматтар кезекке тұра алатын болса, бұл кезек одан сайын көбейіп, мүлдем жылжымай қою қаупі бар жоқ емес па? Қараңыз, мен сізге былай түсіндіріп көрейін. Шынымен де 650 мың адам кезекте тұр ел бойынша. Олар тек қана бір категориясы бар азаматтар. Сіз айтқандай, осы мүмкіндікті барлығына берсек, әрине ол көбейеді. 1 миллион, 2 миллион да болуы мүмкін, иә? Бізде 20 миллион. Иә. Кемінде 10% десек, иә, бұл жерде 2 миллион. Мынаны ескеру керек та, бұл азаматтар тек қана қазір кезекке тұрмаған болмаса, жаңағыдай фактически тұрғын үйге мұқтаж азаматтар. Қазақстан Республикасының азаматтары, жаңағы 20 миллионның ішінде, тек қана категория жоқ, бірақ олар мұқтаждығын растайтын азаматтар барлық критерий бойынша. Өйткені атында үйі жоқ, үй алайын десе, қандай да бір жағдайы жоқ. Ол кісілер бізде бар, бізбен бірге осы елдің азаматтары, тек қана санаты жоқ. Санат үшін ол кісілер жаңағы фиктивный ажырасу фактілері болып жатады, толық емес отбасы болып тұрамын деп. Үш баласы барлар, жаңағы төртінші бала болса не істеуге асығады, көп балалы ана боламын деп. Болмаса осы үшін ғана мемлекеттік қызметке кіретіндер де бар. Мемлекеттік қызметші жаңа бюджеттік органның қызметшісі ретінде бір кезекке тұрамын, осы арқылы бір күні болмаса бір күні үй аламын деген сияқты. Осындай бір критерийді қойып қойғанбыз мемлекеттен көмек алу үшін, бірақ ол кісілердің барлығы тұрғын үйге мұқтаж, ешқандай критерий белгілемей ақ олардың конституциялық құқығын өздеріне беру. Әрине бұл да осы кісілердің барлығын біз кезекке алдық, бірақ міне ертен арғыны бір жылдан кейін біз қамтамасыз етеміз деген сөз емес. Оның барлығы өзіңіз білесіз қаржыландыруға келіп тіреледі. Тұрғын үй мәселесі ол бір бере қоятын, бір бола қоятын арзан нәрсе емес та, бір тұрғын үйдің өзі кемінде бір 15-20 миллион құрамын табады региондардың бағасымен айтқанда. Сол үшін жылдан жылға именно осы тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселесіне ол
қазіргі тұрған азаматтар болсын, жаңадан келетін азаматтар болсын, негізгі акцент осы кісілерді қамтамасыз етуге қойылады. Яғни жылдан жылға қаржыландыру мәселесі, құрылыс мәселесі көбейе береді. Бұл жерде, мысалы, қазір биылғы жылы да арендалық тұрғын үй, кредиттік тұрғын үй барлығын қосқанда жобамен 30 мың арасында 30 мыңға жуық шаршы метр, иә? Жоқ, 30 мың пәтер бердік азаматтарға. 30 мың пәтер. Пәтер бердік. Енді келесі жыл оны ары қарай. Бұл Қазақстан бойынша? Ел бойынша. Оны ары қарай не только келесі жылы, келесі жылы одан кейінгі уақытта осы жолда жұмыстар жасалына береді. Одан бөлек жаңа ипотекалық бағдарламалар отбасы банктан. Бұл жерде мемлекеттің қаржысы емес, 30 мыңнан бөлек отбасы банк өз қаржысы есебінен жаңа Наурыз, Отау, Асылмекен деген сияқты бағдарламаларды іске асыруды әрі қарай жалғасады. Сол жерде айтқым келгені, бірақ дегенмен қараңыз, кезектің санын көбейетінін жоққа шығармайсыз. Жоққа шығармайсыз. Жоққа шығармайсыз. Қазір 650 мың адам тұрса, ертең бұл кезектің саны 2 миллионға жетуі мүмкін, тіпті одан да өсуі мүмкін. Дұрыс қой, иә? Кезек. Және бұрыннан кезегі келмейтін үйге проблема, ол енді одан да еселенуі мүмкін. Яғни қараңызшы, біз проблеманы шешеміз деп, негізі проблеманы ұлғайтып атқан сияқтымыз да. Әрине, бұл заңда тағы бір өзгешелік бар. Иә, мысалы. Бұл мысалы өзгешелік. Қазір тұрғын үйді бөлу кезінде басымдық тек қана мына бірінші құқығы бар азаматтарға беріледі көп. Иә, мысалы мүгедектер, көпбалалылар деген сияқты ма? Бізде үш анық категория бар. Олар отан соғысы ардагерлері, көпбалалы аналар, жетім балалар. Осы үш категорияға басымдық беріледі. Иә. Басымдық берілгенде қазір бізде мынандай практика қалыптасты. Мысалы Астана қаласының мысалы. Бұл сақтала ма? Мынау басымдық берілу? Қазір мен айтамын. Мысалы Астана қаласында қолданыстағы осындай механизмге сәйкес мынандай практика бар. Яғни көппалы аналар 2019 жылы кезекке тұрып, не бір 5 жылдың жобасында күтті, қазір алып жатыр. Қазір. Ал оның алдында 2009-2010 жылдары кезекке тұрған мүгедектігі бар азаматтарды, жаңағыдай мүгедек бала тәрбиелеп отырған отбасылар, олар әлі күтіп отыр. Олар мына көпбалалы аналарға қарағанда көбірек күтіп отыр, бірақ кезегі әлі келген жоқ. Қазір осы заңда біз мынандай жаңағы тұрғын үйді бөлу механизмін өзгерттік. Ол өзгеріске сәйкес кім кезекке ертерек тұрды, сол кісі алады. Яғни жаңағы басым құқықты тек қана үш категория емес, бірнеше категорияға дейін ұлғайттық. Бірнеше категория, мен сізге былай айтайын, үш басымдығы бар қолданыстағы, оған қосылды. Отан соғысына теңестірілген азаматтар, ауған соғысының ардагерлері, бірінші екінші топтағы мүгедектер, көп мүгедек баласы бар отбасылар және жесірлер. Барлығы 8 категория. Осы 8 категорияға барлық бөлінетін үйдің 70% беріледі. Бұл арендалық та, бұл кредиттік үйді. 70%. Бұл дегеніміз осы 8 тек қана халықтың әлеуметтік жағынан осал топтарына жататын азаматтар, ол жаңағы жаңадан кезекке тұратын құрылысшы, жаңағы инженер туралы айтып отқан жоқпыз. Тек қана халықтың әлеуметтік жағынан осал топтарына 70%-дық басымдық беріледі. Олардың кезегі, оның ішінде ең бірінші кезекте ерте кім тұр, мысалы 2008 жылы бір мүгедек адам бар ма, сол кісі бірінші алады. Одан кейін жаңағы 2010-шы, 11-шы, 12-шы, сөйтіп-сөйтіп жыл бойынша, күні бойынша жыл жібереді. Күні бойынша. Иә, бұл дегеніміз бірінші кім көп күтіп отыр, кім ұзағырақ мұқтаж болды, сол кісі алады. Бұл жерде де бір осындай бір әділдік принципін қалып. Ал енді қалған 30%-ы? Осы категорияға кірмейтін басқа азаматтарға бөлінеді. Бөлінеді. Яғни мемлекеттік қызметшілер бар, жаңағы жаңадан қосылған категориялар бар, басқасын бар. Бұл жерде де жаңағы принцип сақталады. Кім ерте тұрды, кім ерте тұрды. А кім ерте тұрды? Бұл жерде санаты бар азаматтар. Міне отбасы банкке осы функцияларды бердік. Мен құрылысшы барып кезекке тұрды. И мына бұрын кезекке 650 мыңнан алдына алады деген сөз емес. Бірінші 650 мыңды барынша обеспечим, одан кейін жаңағы кезектерге өтеміз. Енді қараңызшы, осы уақытқа дейін жергілікті әкімшіліктердің құзыретінде болды. Тізімдерді жасақтау, ол тізімдерге қажетті адамдарға беру, қажетсіз адамдарға бермеу деген сияқты. Қазір бұл тізімдердің барлығы отбасы банкке өтеді. Осы жаңа заңға сәйкес. Дұрыс қой, иә? Енді қараңыз, сол жердегі тізімнің реттілігі сақтала ма, сақталмай ма әлде? Мысалы, әкімшіліктен отбасы банкке өткен тізім. Иә, қазіргі заңнамада әрбір әкімдік 20 облыс қана емес, 200-ден астам аудандар
өзінше жүргізеді осыны. Кезекке өзі қояды, өзі жаңағы инвентаризация жасайды, өзі бөледі әрбір ауданның әкімдігі. Осы жерде бізде практикада әртүрлі жағдайлар болып жатады енді. Бір аудан басқаша істейді, екінші аудан басқаша істейді. Бір тұрғын үй саясатын жүргізуде бір бірыңғай тәртіп бәрібір қалыптаспады. Адамдардың тарапынан неше түрлі шағым келіп жатады. Мына жерде даже соттың шешімі болғанда да әртүрлі шешіліп жатады. Бір мәселе әр жердің сотымен әртүрлі шешіліп жатады. Осыған байланысты осы әкімдіктердегі кезекке қою, тұрғын үйді бөлу функцияларын отбасы банкке беру қабылданды осы санмен. Бұл отбасы банк ол функцияларды бір орталықтан бір терезе қағидатына сәйкес жүзеге асырады. Ол үшін оған арнайы статус берілді, ұлттық даму институты деген. Енді отбасы банкке берілу кезінде мына қазір әкімдіктер 6 список бойынша жұмыс істейді. Әрбір тізім дейміз ғой, список. Әрбір тізімде өзінің бірінші адамы бар. Мысалы, мемлекеттік қызметшілер тізімінде бірінші, екінші, үшінші бар. Халықтың әлеуметтік тобы жағынан осал азаматтарда бірінші, екінші, үшіншісі бар. Сосын жағы апатты, сол алты тізімде әр қайсының өзінің жеке бірінші адамы бар. Бірінші кезекте тұрған, екінші кезекте тұрған адамы бар. Осы алты кезекті әрбір аудандыкын отбасы банкке береміз. Ол үшін арнайы өтпелі ай қарастырылған алты ай мерзімінде отбасы банкке береміз. Бірақ отбасы банк кейін тұрғын үйді бөлу кезінде қазіргі акимат сияқты мына тізімде тұрған бірінші адамға беремін, мына тізімде тұрған бірінші адамға беремін, үшінші тізімде тұрған бірінші адамға беремін емес. Қазір әкімдік солай жұмыс жасайды. А оны жаңа айттым ғой, негізгі талап тұрған күніне байланысты. Кезекке тұрған күніне байланысты. Яғни мүмкін қайында да бір акиматта бірінші мына тұрған тізім, сол жерде барлық азаматтардың барлығы 2007 жыл қалып қойған шығар. Осы тізім 2007-ден бастап жылжымай қалды мысалы. Енді осы тізімнің азаматтары алатын болады, басқа адамдар күте тұрады. Конечно, өзгеріссіз беріледі, бірақ оның ішінде бөлу кезінде тізімге қарамаймыз, қай тізімде тұр. Мына тұрған күніне қараймыз. Тұрған күніне. Бұл тұрған күні әкімшіліктерден берілетін тізімде болады. Болады, әрине көрсетіледі. Қазір де бізде енді бұны әкімшіліктер берген кезде кейбір азаматтардың тізімдегі тұрған күндерін өзгертіп жіберу қаупі бар ма? Бұны тексере ала ма? Тексере алады. Бұрын енді мысалы жеке азаматтар өздері ертең отбасы банкінің сайтына кіріп, өзінің жеке ин арқылы тексере ала ма? Мен мына күн тұрған жоқпын деп ертең қазір мысалы кез келген азамат өзінің тізімін екі кезекте базасы бар бізде әкімдіктермен жұмыс істейтін. Сол базадан қарай алады, инін тереді, шығады. Осындай тізімде 1066 болып тұр. Кейін отбасы банкке берілгеннен кейін де осы тізім сақталады әрине. Сіз осы тізімде 1066 болып қала бересіз. Бірақ бұл 1066 пәтерді алам деген сөз емес. Өткені сіздің алдыңызда одан аз немесе одан көп азаматтар болуы мүмкін. Бірақ ол азамат біле алмайды оны. Біле алады, біле алады. Отбасы банкке бергеннен кейін де барлық азаматтарға отбасы банкінің сайтында арнайы жаңағы доступ ашылады. Кез келген азамат, онда же кезекте тұрмаған азаматтың өзі көре алады. И не только кезекке тұрған туралы, тұрғын үйді алған туралы мәліметті, яғни қандай көмек алды, арендалық тұрғын үй ма, кредит тұрғын үй ма, арендалық тұрғын үйді алса, ол кезегі қай күні тұрған бұл кісі, 2010 жылы тұрды, и міне 2020 жылы алды. Осындай бір өзінше анализ жасай алады. Барлық ақпарат ашық болады. Ашық болады. Барлық ақпарат. Кез келген Қазақстан Республикасының азаматына ашық болады. Ашық болады. Қарап көруге болады. Кім алып жатыр, қалай алып жатыр. Енді қараңыз, мысалы, сіздің кезеңіз келіп тұр дейік. Сол кезде сізге мынандай бір таңдау беріле ма, мысалы, отбасы банкінің тарапынан. Сіз не мына арендалық тұрғын үйді ала аласыз, екі айдан кейін, мысалы, немесе бір жылдан кейін, бәлкім, бір жылдан кейін сіз сатып алу құқығы бар үйді ала аласыз деген сияқты, немесе несиеге ала аласыз деген сияқты. Бұл жерде иә жаңа айттым ғой, бірінші критерий ол тұрған кезекке тұрған күні бойынша. Екінші негізгі критерий бар тағы, ең үлкен маңызды критерий ол табыс деңгейі азаматтардың. Яғни сіздің даже кезегіңіз келіп тұрса да табысыңыз аз болса, сізге арендалық тұрғын үй тиесілі. Арендалық тұрғын үйді мен оны мүмкін күтпеймін, мен кредиттік тұрғын үйға да күшім жетеді десеңіз, кредит тұрғын үйға да алып кетсеңіз болады. Сізге ұсынады. Ал басқа адам келеді, оның да кезегі келді, бірақ ол кісінің табысы жоғары. Оның санатына қарамастан, мүмкін шынымен де ол мүгедектігі бар адам шығар, бірақ табысы жоғары адам.
Ондай кісілерге арендалық тұрғын үй уже тиесілі емес. Ага. Тек табысына қарайбамыз. Ол кісінің табысына байланысты кредиттік тұрғын үй, мысалы, жеңілдетілген кредиттік 2%-мен, 5%-мен табысына байланысты. Табысы тіпті жоғары болса, даже жеңілдетілген кредиттің өзі тиесілі емес. Тиесілі емес. Мысалы, табысы жоғары деген неше? Табысы жоғары, мынандай бар бізде. Мына күнкөріс деңгейіне байланысты бөліп отыр қазір бізде. Жаңағы заңға тәуелді актының көлемінде жазылып жатыр. Біз жобамен бір немесе екі күнкөріс деңгейі, яғни бір күнкөріс деңгейі 43 мың адам басына қазір. Осы әрбір отбасының мүшесіне бір немесе екі әлі жұмыс жасалып жатыр, иә, күнкөріс деңгейіне дейін табысыңыз болса, онда арендалық тұрғын үйге өтесіз. Жақсы. Одан жоғары болса, сіз 2%-дық ипотекаға, одан сәл жоғары болса 5%-дық, одан қатты жоғары болса 7-9, тіпті одан да жоғары болса уже отбасы банк емес, екінші деңгейлі банктердің ипотекасы. Бізде 2-5% деген ипотекалар бола ма? Бар, бар. Бізде қазір ол қазірде бар ма? 2017 жылдан бастап 2%-мен 10%-дық алғашқы жарна бақытты отбасы деп аталады. 5%-мен шаңырақ деп аталады. 10%, 5%-мен. 10% первоначальный взнос. Ол бар. Оны қазір тек қана жаңағы кезекке тұрған азаматтар ғана алады. А, солай. Иә, кезекке тұр. Өткен отбасы банк арқылы жүреді, жаңа мемлекеттің қаржысынан. Иә, иә, иә. Ол басқа адамдар ала алмайды. Оны мысалы, сіз сияқты журналистер кезекке тұра алмайсыздар, сіз қатыса алмайсыз. Мүмкін табысыңыз аз шығар, бірақ сонда да қатыса алмайсыз. Енді мына заң қабылданғаннан кейін кез келген азаматқа әрине кезегіңіз бойынша, міне бардым, қатыстым деген сөз емес. Кезегіңіз келген кезде табысыңызға байланысты сізге әртүрлі көмектер ұсынылады, соның бірін аласыз. Жақсы. Қайда кезекке, қайда барып кезекке тұру керек? Не істеу керек? Міне заң бізде 22 қараша қол қойылды деп отырық қой. Ол үшін кезек беру, жаңа азаматтар туралы мәліметтерді беру үшін 6 ай мерзім қарастырылған. Сол үшін бізде 6 ай 24 мамырда өтеді, бітеді. 24 мамырдан бастап отбасы банкке кез келген адам кезекке бар тұрса болады. Оған дейін тұра алмайды. Оған дейін әзір кез келген адам тұра алмайды. Ал қазіргі заңға сәйкес категориясы бар азамат қазіргі заңға сәйкес әкімдікке бара береді, отбасы банкке емес. Әкімдік өзінің функциясын жалғаса береді. 24 мамырдан бастап отбасы банк полноценно өзінің ісіне кірісе. Жақсы. Көп рахмет бүгін студиямызға келіп. Әттең уақыт тығыз болып тұр. Әйтпесе, расында біраз талқылайтын қызықты тақырыптардың бірі, пайдалы тақырыптардың бірі. Көп рахмет бүгін студиямызға келіп, сұхбат бергеніңіз үшін. Алдағы уақытта да бұл мәселелерді талқылаймыз деп ойлаймын. Іске асу барысын деген сияқты программаның. Көп рахмет. Ардақ тағайын, өздеріңізбен ертең жүздескенше қоштасамыз. Ел аман, жұрт тыныш болсын.